Аспан астындағы Аида операсы елордада алғаш рет әйгілі Джузеппе Вердидің туындысы өнер сүйер қауым назарын ұсынылды. 300-ге жуық әртістің талантына 1000-нан астам көрермен тәнті болды. Атап өту керек, бірегей шығарманы көруге мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев та келді. Ұйымдастырушылар ғажайып декорациялар, шоу әсері және отшашумен безендірілген қойылым қала күні қарсаңында астаналықтар үшін тамаша тарту болады деп сендірген болатын. Расында да режиссердің бұл ойы жүзеге асты. Ал қойылым Радаместің салтанат құратын сәтінде керемет отшашумен аяқталды.